Microsoft негізін қалаушы Билл Гейтс жаңа нұсқаның таралуына қарамастан коронавирус пандемиясы келесі жылы аяқталуы мүмкін екенін айтады. Миллиардер өзінің Twitter парақшасында атап өткендей, омикрон өте тез таралуда және жақын арада әлемнің барлық елдерінде болады. Оның айтуынша, жаңа нұсқаға байыппен қарау керек, өйткені бұл штамды жұқтырудың салдары әлде белгісіз. Егер бұл дельтадан жарты есе ауыр болса да, бұл біз көрген ең нашар толқын болады, өйткені ол өте жұқпалы деп түсіндіреді ол. Гейтс, егер адам қажет шараларды қабылдаса, пандемия келесі жылы аяқталады деп қосты. Егер бұл жағдайда жақсы жаңалық болса, ол омикронның тез таралып жатқаны соншалық, ол елде басым түрде айналғаннан кейін ондағы инфекциялар толқыны 3 айдан асып. Бұл үш ай қиын болуы мүмкін, бірақ мен әлі де дұрыс қадамдар жасалса, пандемия 2022 жылы аяқталуы мүмкін деп ойлаймын, дейді миллиардер. Microsoft басшысы бетперде тағуға, адам көп жиналатын орындардан аулақ болуға, COVID-19-ға қарсы вакциналуға шақырды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.